Қайырлы кеш, қымбатты көрермендер, Жетісу арнасының тікелей эфирінде сыралғы хабары. Бүгінгі тақырыбымыз «Гүл ғұмыр» деп аталады. Бізге хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 877-82. Олай болса, бүгінгі студияның құрметті қонақтарымен таныстыра өтейін. Илья Шансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінің жаратылыстану кафедрасының лаборанты, биология пәнінің мұғалімі, педагогика және психология магистрі Гүлназ Болғанбайқызы және менің әріптесім Жетісу телеарнасының дыбыс режиссері Жазира Сапаржанқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Сіздерді көргеніме өте қуаныштымыз. Енді жалпы бүгінгі хабарымызды гүл өсірудің қыры мен сырына арнап отырмыз. Жалпы айтыңыздаршы, гүл адамның өміріне әсер ете ме? Әрине әсер етеді, менің ойымша. Себебі көптеген қыз келіншектердің ең бір жақсы көретін ісі деп айтсақ та болады. Мысалы, көптеген келіншектер гүл өсіруді ұнатады. Ол тек қана жаңағы әдемілік, әсемдік үшін ғана емес, ол көңіл күйді көтеруге өте пайдалы, маңызы өте зор. Өзіңіз гүл өсіресіз? Әрине. Үйіңіз толған гүл шығар, иә? Енді толған гүл деп те айтпаймын. Бірнеше гүлдерім бар. Оларды күнделікті таңертең тұрған кезде олармен амандасып, олардың жапырақ қосып жатыр ма, гүл ашып жатыр ма, соның барлығын қарап, сәлеметсің бе деп амандаспасам да, сипалап жаңағы күтім жасайсыз. Күтім жасаймын. Өте жақсы болады. Демек, гүл күтімді қажет етеді, иә? Омен сөйлескенді, иә? Оған жаңағыдай қалай десе, көңіл бөлгенді, иә? Енді Жазира ханымнан сұрайықшы. Жазира ханым, сіз келісесіз бе Гүлназ ханымның айтқанымен? Жалпы, гүл адам өміріне әсер ете ме? Жоқ, әлде ол жай ғана үйде тұратын бір өсімдік, оның тек қана жаңағы топырағы дейміз ғой, иә, сол топырағы құнарлы болса ғана жай ғана өсіріп қойған бір сәндік үшін деп ойламайсыздар ма? Не болмаса ауаны тазартып тұратын бір жаңағыдай дүние. Енді оны еккеннен кейін сәндік үшін де және дүние ретінде де, және әрине әсер, эмоция, жақсы эмоция береді адамға, энергия береді сол арқылы, жақсы эмоция арқылы. Енді әрине келісемін мен, әріптесіммен келісемін. Енді онсыз гүл өсірмеуші еді адамдар, егер де ешқандай әсері болмаса. Сондықтан оны өседі, әртүрлі жаңа түрлерін шығарады, күтеді. Сонымен адамдар оны хоббиға айналдырған, әрине сүйіспеншілік, махаббаты бар адамның осы гүл өсіруге. Сізде гүлдер бар үйде? Бар, әрине. Бала кезімнен. Бала кезімнен гүл өсіру менің ең бір сүйікті ісім. Қандай гүлдің түрлерін өсіресіз? Әртүрлі гүлдің түрі. Бәрі енді субтропикалық, тропикалық гүлдер дейді ғой. Жай гүлдерді де өсірем. Есік алдында да, үй ішінде де өсіретін, қыста да. Әртүрлі гүл. Бала кезден бастап өсіремін дедіңіз, иә? Герань, бальзамин дейді, жай жасыл жапырақты гүлдемейтіндері де бар. Арнайы олардың күтіміне жаңағыдай мән беріп тұрасыз ба? Қай жақтан оқып тұрасыз, немесе жаңағы интернеттен аласыз ба? Мысалы, бір гүл күнді жақсы көреді деп жатады, иә? Ал бір гүл жаңағы аптасына бір, не болмаса айына бір оны суғару керек деп жатады, иә? Осындай дүниелерді қайдан алып оқисыз? Енді гүл өсіру ол өзі бір наука деп айтсам да болады, оған қателеспеймін. Өйткені ол биологиялық тірі жан, ботаника енді. Енді әрине оны оқып білмесе, гүл-гүл болмайды. Сондықтан мына сіз бір кафедраның мұғалімісіз, мысалы, ол кәдімгідей предмет дейді ғой, енді оны зерттеп оқып, баяғыдан бері келе жатқан небір ғалымдар бар. Әрине оның бәрін қазір кітаптан, бұрын кітаптан оқимыз. Кезінде өзіміз мектепте оқып жүргенде әртүрлі гүлдерді егіп, соны бақылап, қарап, қалай өседі ол, қандай. Демек сіз кәдімгідей бір мамандардан кеңес алмай, өзіңіз үйреніп алдыңыз, иә? Иә, иә. Мынау мысалы бір-екі рет су құйғанда бұл өліп қалады, демек бұған жаңағыдай аз су құю керек деген сияқты, иә? Енді биолог ханымнан сұрайықшы, жалпы Гүлназ ханым, айтыңызшы, жалпы гүл күтіміне байланысты, иә, ақпаратты қайдан алуға болады? Мысалы, кейбір кісілер айтып жатады, иә, мысалы, мен осы гүл өсіре алмаймын, менің қолымнан гүл өспейді. Қанша үйге тырыстым гүл өсіруге, бірақ болмай жатыр деген сияқты.
енді гүл күтімі ол жай ғана жаңағы күнделікті топырақ кеуіп қалған кезде су құю ғана емес, ол ерекше күтімді қажет етеді. Ол себебі жаңағы адам сияқты бір тірі организм, оны жаңағы гүлді күту негізінен енді мен бала күнімнен бастап анамнан берілген гүлді күту. Үйде жүрген кезде үйде 30 шақты, 40 шақты гүлдеріміз болатын. Соны анам үйретті. Сол жаңағы үйден үйренген нәрсем кейіннен өзім гүлге сүйіспеншілігім арта түсті да, осы биология мамандығын таңдадым. 4 жыл жаңағы биология мамандығын. Демек, бала кезіңізден қызығушылығыңыз артып, осы гүл өсіргеннің арқасында мамандығыңызды да сонымен байланыстырдыңыз. Соған байланыстырдым. Мамандығымды да одан кейін мен осыдан 4 жыл бұрын қызым дүниеге келді. Оның да жаңағы атын гүлмен сәйкестендіріп, Жасмин деп қойдым. Оның бір Жасмин гүлі өзіңізге қатты ұнаған ғой, иә? Сол секілді әдемі болып өссін деген сияқты бір ырымдадыңыз ба, әлде қалай? Жасмин гүлі негізінен гүлдері өте нәзік, аппақ болады, ақ түсті болады. Үйіңізде бар ма осы гүл? Бар, бар. Содан кейін оның жаңағы аса керекше бір күтімді қажет етпейді. Сол гүлді жаңағы өте ұнатқаннан кейін атын Жасмин деп қойдыңыз. Енді Гүлназ ханым, айтыңызшы, жалпы кез келген гүлді жаңағы бөлмеде өсіре беруге бола ма, жоқ әлде олар да бөліне ме? Жаңағы бөлмеде өсіруге болмайтын гүлдер олар, иә, жаман энергия шашады деп жатады, иә, әртүрлі енді улы гүлдер деген сияқты болады. Енді оны біздің көрермендер көбісі біле бермейді ғой, иә. Осы жөнінде айта кетсеңіз толығырақ. Жалпы гүлдердің барлығы негізінен өзінің ерекшелігіне қарай әдемі, бірақ та сол гүлдерді бірнесі жатын бөлмеге отырғызуға болмайды. Гүлдерді кез келген гүл, кез келген гүлді жатын бөлмеге отырғызбаған абзал. Себебі біз білеміз, мысалы гүлдер олар оттегін сіңіріп, көмір қышқыл газын сіңіріп оттегін бөліп шығаратын. Ал бірақ та түнгі уақытта гүлдерде жаңағы адам секілді оларда аз мөлшерде болсын көмір қышқыл газын бөліп шығарады өздерінің бойынан. Және де кейбір гүлдер өздерінің бойынан фитоцид деген жаңағы заттарды бөліп шығады. Сондықтан жататын бөлмеде егер де гүлді отырғызатын болсақ, жаңағы адам ертеңгісін оянған кезде шаршап оянады, ешқандай жаңағы көңіл күй болмай, сондай ол көңіл күйіне, жалпы демалуына кері әсер етеді. Енді айтып отырсыз ғой, жатын бөлмеде деп. Жалпы үйде өсірсе адамдардың барлығы сондай болып кетпей ме, мысалы жаңағыдай? Жоқ, күндізгі уақытта керісінше өсімдіктер көп мөлшерде оттегін бөліп шығарады. Ол біздің жаңа тыныс алуымызға, ауаның ылғалдануына өте пайдалы болып келеді. Енді айтыңызшы, расымен де бөлме гүлдерін өсіретін жағдайда біздің үйіміздің ауасы таза бола ма? Барлығы айтады, иә, менің үйдің ауасын тазарту үшін гүл өсірем. Олар жаңағы жаман ауаны өзіне сіңіріп, бізге жаңағы жақсы ауа сыйлайды деп жатады, иә. Бұл қаншалықты рас? Яғни күндізгі уақытта өте пайдалы. Тағы да қайталап айтамын, себебі көп мөлшерде оттегін бөліп шығарады. Және көңіл күйге, физиологиялық, психологиялық көңіл күйге өте пайдалы. Гүлге қарап, мысалы, жаның жадырап, сондай жақсы болып қаласың. Ал енді кейбір гүлдердің түрлері бар, айталық амаралис, содан кейін тағы да бір кейбір жаңа көптеген гүлдердің кейбір түрлері, олар өзінің бойынан жаңа сұйықтық бөледі. Сұйықтық бөледі, ол ағзаға жаңағы кері әсер етеді. Мысалы сүттің, амаралистің бойынан, сабағынан сүт бөлінетін болса, оны қолмен ұстауға болмайды. Ол улы деп жатады, иә, сүтті. Улы. Сондай да қасиеттері бар енді гүлдердің. Содан кейін бірақ мысалы мынандай дүниелер болады, иә, Гүлназ ханым, Жазира ханым, жалпы үйде бір гүл өсіп тұрса, жаңағы бір құрбыларымыз, не болмаса жаңағы достарымыз келіп жатса, мынандай гүлді өсіруге болмайды, бұл зиян деп жатады, иә. Сол кезде бірден біз гүлді лақтырып жіберуге тырысамыз, иә. Жалпы осы дұрыс па? Біреудің жаңағы айтқан сөзіне сеніп, сол жаңағы өсіріп жүрген гүлді лақтырып жіберу деген сияқты. Енді ол бір адамның пікірі, мысалы, бір адамның пікірімен сәйкес келмейді. Әр адамның өз пікірі болады.
Әрине ол сен гүл өсіргеннен кейін сен оны білесің ғой, ол не гүл екен. Әрине үйде өсетін гүлдердің көбісі улы гүлдер. Үйде өсетін гүлдер улы гүлдер. Көбісі улы болады, аха. Оны білуі өте қажет. Себебі кішкентай бала үй жануарлары улан қалмау үшін оны білу керек. Біріншіден, екіншіден, мысалы, женское счастье, антуриум, ана мужское счастье дейді. Ел бақыты, ер бақыты деп жатады. Ол әйелге именно сол гүл бақыта кеп, сол әйел әлде денежное дерево дейді, мен үші күлкін келеді ондай ақша. Астына ақша салып қойып, тиын салып қойып, екіп қойып, ойлайды, ақшаға байымыз деп. Енді содан елдің бәрі байып кетсе, елдің бәрі гүл егіп қана байып, сонымен кәсіп етіп байып кетуші еді. Әрине оның бәрі миф. Зияны тек қана мына уылығынан болуы мүмкін. Басқа анандай магический әлгі болады ғой, бір зиян келу, я болмаса мынау осындай гүл болса үйдегілер үйленбей қалады, күйеуге шықпай қалады деген нәрсе мен мүлдем сенбеймін. Ол қалай гүл адамның өміріне әсер етеді. Әсер етуі мүмкін ол гүлді сен жақсы роза гүлдерін, я тағы басқа гүлдерін сыйласаң. Шын жүректен адам риза болады. Сол әсер деген сол ғой. Ал енді бірақ былай ырым тыйымға, гүлге қатысты ырым тыйымға сенудің қажеті жоқ дейсіз ғой, иә? Мүлдем қажет жоқ. Сіз жаңа Гүлназ ханым айтқанымен келісесіз бе? Жалпы жатын бөлмеде өсіресіз бе гүлдерді? Жатын бөлмеде енді оқығаным бойынша мына герань гүлді болады деп естігенмін мен. Бірақ көп мөлшерде емес, оның бірақ бір иісі болады өзінің, иә? Эфир майлары болады. Бірақ қазір сіздің жатын бөлмеңізде гүл бар. Менде жатын бөлмемде гүл қазір жоқ. Болған, қазір ол жоқ. Ол бірақ гүл демейді. Жасыл гүл, атын ұмытқап отырмын. Ол гүл болды. Қазір енді, ол басқа бөлмеде, себебі ол бөлме қараңғы. Жазира ханым, жаңа герань деп айтып қалдыңыз, иә? Жалпы осы мен көп естеймін, осы герань гүлін үйде өсіруге болмайды. Себебі не деп сұраған кезде, жаңағыдай, бұл деген бақыт ал келмейді үйге жаңағы, иә? Кіретін жаңағы қуанышты кері қарай итеріп тұрады деген сияқты көп әңгімелер естігем. Бұның қаншалықты дұрыс екенін айтып өтсеңіз биолог ретінде. Енді адамдар көбісі ырымшыл халықпыз ғой. Сол ырымға байланысты көп сеніп кетеміз да, жаңағы гүлді неге себепке аламыз. Осы гүлдің әсерінен сондай балам үйленбей жатыр, немесе қызым тұрмысқа шықпай жатыр деген сияқты. Негізі өз басым мен ол ырым тыйымға мүлде сенбеймін. Демек, сондай өзің ойласаң, демек, сол орындалады деп айтқыңыз келіп отыр ғой, иә? Бірақ бұның гүлге ешқандай қатысы жоқ. Қатысы жоқ. Иә, қазір сөзімізге тұздық болар бір бейне сюжетке кезек берейік, одан кейін сұхбатымызды жалғаймыз. Экранға назар аударыңыздар. Уақытылы баптаумен ерекше назарды талап ететін эстетикалық ләззат сыйлаушы гүл, әсіресе бөлме өсімдіктері. Олардың үйге жайлылық орнатып, ауаны тазартатыны бәрімізге мәлім. Үй гүлдерінің пайдасы ұшан теңіз, өзінің жағымды энергетикасын сыйлайды. Мереке, туған күнде ең жақын, жақсы көретін адамдарымызға гүлді тарту етеміз. Осыдан ақ оның қадірін, құндылығын ұғынуға болады. Мамандардың айтуынша, олар сан түрлі микробтарды өлтірумен қатар жағымсыз энергияның алдын алады. Мысалы, бегония мен фикус гүлдері үйіңізге келген қонақтардың теріс пиғылын бойына сіңіріп алатын қасиетке ие. Ал бөлмеңізге гүл жапырақтарының жалпақ және домалақ пішіндегі түрлерін көп өсірсеңіз, табыс, ақша шақырады мыс. Гүл адамның көңіл күйіне байланысты өсіп жетіледі. Егер үй ішінде ұрыс керіс, келеңсіз жағдайлар жиі болып тұрса, оларды өздігінен солып, сарғайып, ауруға шалдығуы мүмкін. Сондықтан ерекше күтіммен қараған жөн, себебі ол табиғатпен үзілмеген таза әрі терең байланысымыздың айғағы. Ардақты ағайын, біз тікелей эфирде жұмыс жасап жатырмыз, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі тақырыбымыз гүл ғұмыр деп аталады, бізге хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз 401757, ал қала коды 872-82 екен, естеріңізге саламын. Енді бейне сюжет көрдік, иә? Жалпы келісесіздер ме? Әр түрлі гүлдер бар, иә? Жалпы біреу бақыт алып келеді, біреу жаңағы бақытсыздыққа ұшыратады деп жатады, иә? Жаңағы енді расымен де әртүрлі микробтарды өлтіреді дегенмен келісесіздер ме үйдегі? Мысалы микроб демекші
шыбыншыт деген бір өсімдік бар ғой. Сол жаңағы үйдегі насекомдарды жеп қоректенеді сонымен. Бұл қалай сонымен? Өзінің атында тұрғандай, жаңағы аузы өз ашылады. Сонын кейін шыбын, жәндіктер жақындаған кезде, жақындаған кезде өз жеп алады. Сондай түрлері болады күлдім. Сонымен бірге, мысалы, әртүрлі жаңағы недегі бөлмедегі шаң тозаңдар, ұсақ микроорганизмдердің өзі кей жағдайда жаңағы өсімдіктерді зиян кестер дейміз ғой, өсімдіктерді зиян қып жаңағы жапырағына қонып, оның жапырағын сарғая бастауына әкеп соғады. Енді ондай жағдайда мен көбінесе жаңағы үйде, үй несіне пайдалы сондай әдістерді қолданамын. Мысалы, күнделікті кірсабын, шаруалық жаңағы үйде қолданатын кірсабынды, соны мен сүртіп алуға болады. Жапырақтарын. Ұсақ зиянкестер пайда бола бастаса, жапырақтарын. Немесе, ас содасы, күнделікті тамаққа қолданып жүрген ас содасының өзін, бір кішкентай шай қасық ас соданы жаңағы 200 миллилитр суға араластырып, соны мен сүртуге болады. Мысалы, жапырақтағы ұсақ зиянкестерді. Қазір Гүлназ ханым, тағы да гүл күтімі жайында айтып өтерсіз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдайық, саламатсыз ба, көрермен? Тікелей эфирде сіз тыңдап отырмыз сізді. Сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Сіздер гүл күтімі жаңағы адамның өмірінге, өміріне қандай маңызы бар, сол жайлы тақырып қозғап жатыр екенсіздер. Гүлназ ханымға сұрағым бар еді. Осы гүл күтімі кезінде жаңағы мысалы әр мезгіл сайын қандай күтім қажет бөлме өсімдіктеріне, қысты күні, жазғы уақытта қалай күту қажет, мүмкін жазғы уақытта суын аз құйып дегендей, иә? Иә, сонда қандай күтім қажет, сол жайлы біраз өзіңіздің кеңесімен бөлісіп өтсеңіз. Көрермен, мен сізге бір сауал қояйыншы, одан кейін біз сіздің сұрағыңызға жауап береміз. Жалпы айтыңызшы, өзіңіз жаңағыдай мына гүл бақыт алып келеді, иә, мына гүлді үйде өсіруге болмайды деген сияқты дүниелермен келісесіз бе? Мен ондай дүниелерге сенбеймін шыны керек. Ешқандай жаңағы ондай гүлдердің қасиеттері бар дегенге өз басым күмәнмен қараймын. Иә, демек өзіңізге қандай гүлдің түрі ұнайды, жаңағы әдемі болса өсіре бересіз кез келгенін? Иә, мен мысалы көбінесе жаңағы әйел бақытын жақсы көремін. Раушан гүлі өте қатты жаңағы өзіме ұнайды. Рахмет сізге хабарласқаныңызға, алғыс білдіреміз. Гүлназ ханым, жалпы гүлдердің күтімі адамның жаңағы күтімін өте қажет етеді. Гүлдерді де жаңағы адам сияқты жеке организм дедік қой. Сондықтан әр гүлге өзінше күтім жасау керек. Мысалы, фиалка гүлін алатын болсақ, фиалка гүлін суғарған кезде жапырағына су тигізуге болмайды. Себебі жаңағы фиалка өсімдігінің жапырағы тез сарғайып кетеді, қурап кетеді. Не құрылым жаңағы ыдыстың түбіне қарай құю керек, топырағына құю керек. Топырағына құюға болмайды, иә? Топырағына болады, су құйып жатқан кезде жапырағына тигізуге болмайды. Енді Гүлназ ханым айтып жатады, иә? Қазіргі кезде жаңағы әдемі ыдыста гүл өсіп тұрады, оның астында жаңағы табағы бар, иә? Су ағып кетпейтін. Барлық гүлдерге топырағына су құюға болмайды, жаңағы табақшасына су құйып, сол арқылы гүл өзіне қажетті суды алады деп жатады. Бұл қаншалықты дұрыс? Ол енді барлық гүлдерге емес, мысалы дифенбахия деген гүлге солай жаңағы табағына құюға болады. Ол өзі жаңағы өзіне қажет мөлшерде сіңіріп алады. Ал енді көп жағдайда көбінесе ыдыстың топырағына құю керек қой, топырағына. Жапыраққа жаңағыдай фиалка гүлі көбінесе суды жақсы көрмейді, жапырағына тиген. Және де оны брызгай тетуге де болмайды немен. Су шашқышпен фиалканы су шашқышпен суды бүркуге де болмайды демек, жақсы көрмейді. Енді Жазира ханым, сіз жалпы үйдегі гүлдеріңізге қаншалықты көңіл бөліп тұрасыз? Күнделікті ме, жоқ әлде өзінің бір уақыты бар ма арнайы гүлдеріңізге уақыт бөлетін? Енді қазір қыс мезгілінде оны жиі суармайсың. Өйткені гүлдер қазір демалып жатыр.
қазіргі кезде. Осы қаңтар айына дейін демалады. Сондықтан аптасына бір 2-3 рет қараймын. Ал жаздың күні күнде, күнде-күнде алдын ала суларын дайындайым, сосын топырағын ауыстыратын, топырағын ауыстырып, қопыстатын, қопыстып, сосын витаминдер бар, нелер бар, онда беріп тұруға тұрсамын көбінесе. Ал қыс мезгілінде, қазіргі мезгілде олар демалып жатыр, әрине оларды көп мазаламауға тұрсамын. Рахмет айтқандарыңызға, енді дәл қазір біз жарнамаға үзілейік, одан кейін сұхбатымызды жалғаймыз. Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфаркттан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыз бер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Сау мал. Дерттің шипасын дәстүрден ал. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Енді Жазира ханым жаңа айтып кеттіңіз, әйел бақыты, жаңағы доллар ағашы деген, ақша шақыратын гүлдердің түрлері бар, жаңағы үйге бақыт алып келетін гүлдердің түрлері бар деп жатырмыз. Жалпы Гүлназ ханым, айта өтіңізші, осы әйел бақыты, ер бақыты, доллар ағашы деген гүлдерге расымен де сол гүлдерге сенуіміз дұрыс па? Жоқ әлде ондай жаңағыдай бақыт алып келеді, ақша шақырады деген расымен де ол өтірік нәрсе ме? Жоқ әлде сатушының сол гүлді жаңағыдай сату, мысалы өзінің жаңағы клиенттерін деп айтып жатамыз ғой, соларды көбейту үшін өзінің жасаған бір әдісі ме? Енді өз басым тағы да айтып кетемін, ырым тыйымға деген мүлде сенбеймін. Мен естіген болатынмын. Көбінесе жаңағы егер үйге әйел бақыты гүлі келетін болса, оның қасында міндетті түрде ер бақыты гүл болу керек деп айтады. Содан кейін тағы да естідім, мысалы үйдегі ер адам менен әйел адамның көңіл күйі көбінесе сол гүлдерге байланысты деп айтады. Мысалы жаңағы әйел бақытының жапырақтарының сарғая бастауы, немесе дұрыс өспей тұруы, ол үйдегі әйелдің жаңағы көңіл күйінің дұрыс болмай жүргені, сондай бір соған нетеді та жаңағы. Негіздейді. Негіздейді, соған негіздейді. Немесе керісінше, жаңағы ер бақыты гүлі үйде болатын болса, сол гүлдің дұрыс өспей тұруы, сола бастауы, жапырағының сарғая бастауы, ол үйдегі ер адамның көңіл күйінің дұрыс емес екендігін естіген болатын. Бірақ та енді өз басым оған сене бермеймін. Жалпы ондайға сенген дұрыс емес. Мүлде сенген дұрыс емес. Өйткені жаңа Жазира ханым айтқандай, доллар ағашы гүлін өсірсек, барлығымыз жаңағыдай байып кетпейміз бе деген сияқты. Енді ер азаматтың мысалы көңіл күйі гүлден дейді. Гүлден емес, ер азаматтың көңіл күйі ең бірінші неден болады, өздерің қалай ойлайсыңдар? Әрине дұрыстап тамақтану үйдің тыныштығы, соның бәрі ер азаматтың көңіл күйі ғой. Негізі гүл дейміз. Еркек адам тіпті гүл бар ма жоқ болар білмейді олар. Айтуы өсіп атыр ма, өсіп атыр.
оған мән бермейді. Ер азаматтар сондай ғой енді. Енді айтыңыздаршы, жалпы айтады, я көптеген адамдар жаңағы әсемдік үшін әдемілік ретінде қабылдайды деп жатады, я. Жалпы ол адамның физиологиялық және психологиялық жағдайына әсер етеді деп жатады. Бұл мен келісесіздер ме? Әрине, әрине келісеміз. Қалай болар екен ол? Мысалы, жаңағыдай гүлдеріңіз кішкене сарғайып кетсе, сізге әсер ете ме кәдімгідей? Маған әсер етеді. Себебі бағана әңгімен басында айтып кеттім ғой. Ертеңгісін тұрған кезде жаңағы гүлдермен сәлеметсің бе деп амандаспасам да, әйтеуір соларды бір қарап шығу менің жаңағы неме әдетіме айналған. Егер де жаңағы гүлдер солып кішкене дұрыс өспей тұратын болса, оған кішкене ұрысқан сияқты айтам. Сен дұрыстап өспейтін болсаң, мен сені басқа жаққа жаңағы лақтырып жіберемін деген сияқты сөйтіп айтамын. Немесе олар одан самайын ренжіп қалмай ма, Гүлназ ханым? Керісінше, гүлдеп әдемі жапырақ қосып жатса, оған қуанамын. Керісінше мақтайсыз, иә? Мақтаймын. Жарайсың, сен жаңағы жапырақ қосыпсың, гүлің ашайын деп тұр екен деген сияқты. Кәдімгідей сонда балаға қарағандай гүлге де сондай күтім қажет, иә, сондай жаңағы көңіл бөлу керек. Иә, қосқым келеді. Жылдан жылға мысалы біздің совет кезіндегі гүлдердің бір түрлері болған. Ал енді жылдан жылға, Гүлназ, гүлдердің неше түрлері шығып жатыр, иә? Не бір подвидтар қызығасың тура. Бәрін алғың ақ келеді. Бірақ енді оларды қалай болса алып, қалай болса қарауға да оларға да болмайды. Әр гүлдің өзінің бір ерекшелігі де бар, ерекше қарайтын гүлдер де бар, иә? Қазіргі заманда әсіресе көп болып кетті. Солай ма сізде? Солай. Өйткені жаңағыдай бір гүл сыйласа біз білмей жатамыз, иә? Жаңағы мынаған қандай күтім керек екен деп, тіпті одан біреуге сыйлап жібергіміз келіп тұрады. Расымен де мен бұған жаңағы уақытым жоқ, иә? Енді қазір адамдардың барлығында уақыт бола бермейді ғой гүлге қарауға. Оның кәдімгідей топырағын ауыстыру керек, оған жаңағы өзіңіз айтқандай витаминдер, дәрумендер беруіміз керек деп жатады, иә? Енді оған қарамасақ ол расымен де гүл болмайды. Қазір кезекті тағы бір сюжетке берейікші, одан кейін жалғастырамыз. Сәнді өсімдіктер көгалдандыру үшін қолданылады. Көгалдандыру қала, ауыл, елді мекендерде ауаны тазарту, көлеңкелеу үшін ағаш, бұта, гүл, көгал өсіру. Бөлме гүлдерінде дәл солай өсіреміз. Гүл сұлулық символы деп бекер айтпаған ғой. Гүлді сәндік үшін пайдаланатын жандар көп. Яғни оған тек жақсы күтім жасасаңыз болғаны. Уақытылы суғару, топырағын ауыстырып, тазартып отырсаңыз, бөлмеңізге өң беріп, сәнін келтіретіні сөзсіз. Бірақ оны адамның өміріне әсер етеді деген қате пікір секілді. Неге десеңіз, адам тағдырын өзі жасайды емес пе? Ал бөлмеге көрік пен тазалық беріп тұратын өсімдіктің тағдырды өзгертер құдіретке екеніне сену қиын. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Сұралғының бүгінгі тақырыбы гүл ғұмыр деп аталады. Хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Енді тағы бір сауал қояйын екеуіңізге. Жалпы гүлдің тұқымын ұрлап алса, гүл жақсы өсет дегенге қаншалықты сенуге болады? Өзіңіз, Жазира ханым, бір жерден жаңағыдай әдемі гүл көрсеңіз, иә, сындырып ұрлап алып кетесіз бе? Мен ойлаймын, ондай пікір мысалы қайдан пайда болды деймін. Мысалы, бір адам бір гүлді өсірді, әдемі гүл деді ол, иә. Гүлдеп тұрған кезде басқалар сұрайды: әй, берші мынадан бір бұтағын сындырып берші. Ол сол кезде сындыруға болмайды, иә? Иә, гүлдеген кезде болмайды ғой, иә? Оны күту керек. Гүлдеп болғаннан кейін осындай кезде кел, мен беремін дегенде, енді әрине ол адам ана гүлді не болса да өсіргісі келетін адам, ол ақырында барып жұлып алады деп ойлаймын, мен сөйтіп ойлаймын. Сонан кейін ол өседі деп сөйтіп ойлаймын. Енді әдейілеп ұрлап алу, оны ұрлыққа айналдырып, ол кәсіп емес деп ойлаймын. Сондай да пайда болды ма? Өзіңіздің өміріңізде болды ма сондай ұрлап алу? Болды. Бірнеше рет менің гүлдерімнің шетінен өседі, өзінің бір бөлетін бұтақтары болады ерекше, содан ғана алу керек. Тамыр жібереді сол. Сондай жерлері үзіліп кеткендерін мен байқаймын ғой, енді білемін ғой көзбен. Ал өзіңіз біреудің үйіне барған? Мен негізі сұраймын. Берсе берді, бермесе... Алмайсыз? Алмаймын. Гүлназ ханым, сізде қалай? Мен де әріптесіммен келісемін. Себебі гүлді адам өсіреді, баптап, оны
күтіп отырған кезде бір адам сұрайтын болса, ол егер жаңа өз ниетімен беретін болса, берді. Ал бермейтін жағдайда жаңағыдай ұрлап алады. Не себептен ұрлап алады? Себебі бергісі келмеген кезде жаңағы гүл дұрыс өспейді деп жатады. Сол себептен деп ойлаймын, негізі былайша. Өзіңіз бір қатты ұнатып бір ұрлап алған кездеріңіз болды ма? Бала кезімде болды. Қазір ондай жоқ дейсіз ғой? Қазір ондай жоқ. Сұрап алам, берсе берді, бермесе. Қазір гүлдің несі, гүл сататын жерлер өте көп қой, сол жерде сатып аламын. Енді Гүлназ ханым, гүл сататын жер деп қалдыңыз ғой, мереке күндері расымен де көбісі жаңағы Раушан гүлді сыйлап жатады. Енді әрбір қыз келіншектер жаңағы Раушан гүлін жақсы көретін шығар. Одан кейінгі екінші әйел бақыты, иә? Сила, көп сыйланатын гүлдердің бірі деп айтсақ болады. Жалпы мереке күндері қандай гүлдерді сыйлаған дұрыс? Осы жөнінде көрермендерімізге кеңес ретінде айтса кетсеңіз. Негізі көп адамдар гүлді сыйлыққа бергенді, қабыл алғанды ұната бермейді. Ол тағы да жаңағы ол адамның гүлге сүйіспеншілігі бар ма, жоқ па, соған байланысты. Мысалы, кейбір адамдар болады, жұмысым көп, менің гүлге қалай қараймын, оны күте алмайым деген сияқты неде болады, көңіл күйде болуы мүмкін. Демек, бөлме гүлдерін сыйламаған абзал дейсіз ғой, иә? Негізі, мен өз басым, мысалы, гүлдерді жақсы көремін. Маған сыйласа, мен риза болмасам, ренжімеймін. Бізге болады сыйлауға. Бізге болады. Гүлді түсінетін, гүлге қарай алатын адамдарға. Ал енді жаңағыдай кейбір адамдар айтып жатады. Егер де жаңағыдай мынау шіріп кететін Раушан гүлді маған сыйлама қойыңдар жоса. Бекер жаңағы ысырап, бекер ақшаны кетіресіңдер деп жатады. Бұл жалпы дұрыс па? Жоқ әлде мысалы бәрібірде қанша ысырап болсын, қанша ол шіріп кетсін бір аптаның ішінде, бәрібірде әйел адам, кез келген әйел адам гүлді қалайтын сияқты, иә, оған сыйлағанын. Иә. Негізі жаңағыдай егер ұнататын адам болса, гүлді жақсы көретін адам болса, ол міндетті түрде қуанып қарсы алады. Ал енді жаңағыдай қарағысы келмейтін, гүлге деген ешқандай сүйіспеншілік жоқ адам сөйтіп айтады дейсіз ғой. Ренжиді. Ондай гүл бөлме гүлдерін солай. Ал енді бөлме гүлдерінен басқа, мысалы, роза гүл бар, жаңағы хризантема дейміз, басқа да букет гүлдерді сыйласа мүмкін қабыл алатын шығар деп ойлаймын, кез келген әйел баласы. Енді биолог ретінде Гүлназ ханым айта кетіңізші, біздің көрермендеріміз осы гүл өсіретін жаңағыдай бізді көріп отырған көрермендеріміз, қыз келіншектер күтіп отырған шығар, мысалы, қандай гүлдерді үйде өсіруге болмайды? Кәдімгідей болады ғой, бір жаңағыдай үйде өсіруге болмайтын гүлдің түрлері деген сияқты айта аласыз ба? Мысалы, мен айтар едім, геран деген гүл, оның жаңағы көптеген елер түстер болады ғой, мысалы, қызғылт, розовый, жаңағы қызыл түсті, ақ түсті деген сияқты. Бірақ та осы геран гүлінің мысалы тыныс мүшелерімен ауыратын адамдарға өте зиянды екен. Мысалы, аллергиясын тудырады. Сондай несі бар, қасиеті бар. Демек, аллергиясы бар адамдар геран гүлін өсірмеген абзал. Өсірмеген дұрыс. Исінен өзінен кейбір адамдар жаңағы түшкіріп, сондай мазасызданады. Содан кейін амаралис деген гүл, амаралис гүлі жаңа басында айтып кеткен болатынмын, өзінен бойынан жаңа сүт тәрізді сұйықтық бөледі, егер жапырағы, сабағы үзіліп кететін болса, сол сұйықтықты қолмен ұстауға болмайды, ол теріні жаңағы улы күйдіріп жібереді. Жазира ханым, сіз білесіз бе, қандай гүлдерді өсіруге болмайтын өзіңізде жалпы? Білемін, алиандр гүлі, ол гүл деген кезде иісі енді басты айналдырып, адам есінен тандырып жібереді. Енді көбін эхинбахия, да, улы өте гүлі. Кішкентай балаларым жапырағын жұлып, мысалы, жеп қойса, тағы да аузына тисе, енді ол да көптеген гүлдер зиянды, иә. Сондықтан енді әрине гүл сыйлаған кезде білу керек, ол қандай гүл екен. Сонан кейін мысалы гүл жақсы көретін адам ол қабылдайды, гүлді аса ұнатпайтын адам, ұнатпайтын адамдар ол гүл сыйла, ол оны қуанту ретінде сыйлау керек. Сол гүлді, сол сыйлықтың қасынан тағы бір
алтын сақина деген сияқты, сондай болса қуана-қуана алады. Иә, дұрыс айтасыз. Енді көрермендер, сіздердің назарларыңызға айта кетейікші, жалпы жаңағыдай екі бүгінгі қонағымыз айтып отырғандай, егер де сіздерде аллергия мен жаңағы аллергия мазалайтын жағдай болса, гүлді өсірмеген абзал деп айта салайық, өйткені жаңа Жазира ханым айтып кеттіңіз ғой, барлық гүл негізі көп зиян, иә, жалпы өзінде жаңағыдай не айттыңыз? Бір зияндық әсерлері бар деп айттыңыз, улы болып келеді деп айттыңыз. Енді біздің хабарымыздың аяқталуына да бірер минуттар қалыпты. Хабарымызды қорытындылайықшы. Жалпы көрермендеріңіз, көрермендерімізге не айтасыздар? Кез келген әйел адам, келіншек, ол гүлге жаңағы өте қызығушылығымен сондай жаңағы кез келген әйел жақсы көреді деп айта аламын, мысалы гүлді. Бірақ та жаңа бөлме өсімдіктер емес. Егер де бөлме өсімдіктеріне көңіл күй болмайтын болса, оны үйге алып кеп, оны өсірейін деп қажеті жоқ. Тырыспаған абзал. Себебі гүл жаңағы оны ерекше күтім қажет етеді, оны топырағын ауыстыру керек, оның жаңағы дәрумендерін құйып тұру керек деген сияқты, оның өзінің күтімі бар, оның хобби. Жазира ханым, енді мен көрермендерге не айтамын? Енді бұл әйел затына келген тақырып қой. Енді әрине біз сияқты гүл сүйетін қыз келіншектер өте көп, сондықтан енді әр қайсыларының гүлдері, сүйікті гүлдері өссін, гүлдей берсін, қуаныш әкеле берсін деп тілеймін. Содан кейін мына гүлдің қазір өсіруінің селекция арқылы көптеген түрлері пайда болды деп жаңа айттым ғой. Сол түрлерін бізде меңгере берейік ары қарай. Жазира ханым, осы жерде сөзіңізді бөліп бір сұрақ қояйыншы. Жалпы кактус, иә, осы жаңа кірпігүл деп айтып жатамыз, оны міндетті түрде жұмыс болсын, кеңсе болсын, иә, не болмаса үйдегі жаңағы компьютердің жанына қойып қоямыз. Жалпы бұл дұрыс па? Негізі сөйтіп айтады, компьютердің әлгі лучтарын әлгі артық өзіне сіңіріп алады деп айтады. Енді ол жағын мен нақты білмеймін, оны зерттеп көрген несін білмеймін. Енді мүмкін бір ученыйлар енді айтқан шығар, осылай қойса пайдалы деп. Қоя беріңдер кактус, оған кактус гүлдеп өзі дұрыс өссе болды оған. Енді қай жерде тұрса да дейсіз ғой, иә. Гүлназ ханымнан сұрайықшы. Гүлназ ханым, меніңше енді кактустың бойында сұйықтық зат, жаңағы шырынды зат өте көп, ол көп суды құйған қаламайды, аздан ғана құйып отыру керек. Содан да болар деп ойлаймын мен, мысалы компьютердің қасына қоятын себебі. Расымен де жаман энергияны өзіне тартып алады. Рахмет. Енді бүгін студиямызға келіп, уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге алғыс білдіреміз сіздерге. Қымбатты көрермендер, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Аман саулықта жүздесейік.